Assalomu alaykum, hurmatli ko'rilmen. Almaty telearnasining tikeli efirinde kunduzgi jaŋalıklar, axborotlarmen tanıştıratın men Talant Ayınbetov, alda ko'rədinleriniz. Саудаға түскен сәби, Шымкентте туған перзентін сатпақ болған әйел ұсталды. Тергеу жүріп жатыр. Құлшылық жасамақ түгілі мешіт маңына да жолай алмаған қажыларды сан соқтырған күдікті қамауға алынды. Енді игерілмеген ақша басқа әлеуметтік мақсаттарға жұмсалады. Қаржы мониторинг агенттігі тексеріс жүргізді. Шымкентте қарызға белшеден батқан келіншек туған баласын сатпақ болған. Ішкі істер министрлігінің ақпарына сай 23 жастағы күдікті алдымен делдал арқылы нәрестені сатып алатын адамды іздеген. Бір шама уақыттан кейін сатып алушы табылған. Оған басқа облыста тұратын 45 жастағы әйел хабарласып, артынша екеуі баланың бағасына да келісіпті. Қазір қылмыстық Кодекстің 135-ші бабы, яғни кәмелетке толмағандар саудасы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталған. Нәресте балалар үйіне орналастырылса, анасы қамауға алынды. Полицейлердің сөзінше, біздің елде адам саудасынан көбіне балалар зардап шегеді екен. Жыл басынан полиция органдарымен осы санаттағы 124 қылмыс тіркелді. Адам саудасы 27 факт. Оның ішінде кәмелетке жасына толмағандармен 22, жезөкшелікпен айналысуға тарту 10 факт, оның ішінде кәмелет жасына толмағандармен 5, адам ағзаларын сату 4 факт, қанау мақсатында бас бостандығынан заңсыз айыру 4 факт, притондарды ұстау жеңгетайлық 79 факт. Муфтиятпен араздасқан Зәмзәм Қазақстан туристік компаниясының басшысы ұсталды. Ол Сауда Арабиясына аттанған қажыларды алдады деген күдік келінді. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше бүгінде алаяқтық дерегі бойынша іс қозғалып отыр. Ұсталған азамат соттың санкциясымен қамауға алынған. Зәмзәм Қазақстан туристік компаниясының басшысы Сауд Арабиясында қажылықты заңсыз ұйымдастырғаны әшкереленді. Сауд Арабиясы мемлекеттік органының ресми сайтына ұқсас қажылық жасауға берілген виза растайтын жалған сайтты құру фактісі анықталды. Есте болса, жазда Меккеге аттанған бір топ адам шетелге жеткенде қиындыққа тап болды. Арасында қарттар да бар еді. Бес парыздың бірін орындауға барғандардың біразы құлшылық жасау былай тұрсын мешіт маңына да жолай алмаған. Осылайша оларға қажылық сапарын ұйымдастырғандардың басы дауға қалған болатын. Сол кезде діни басқарма қазақстандықтарды шетелге жібергендердің лицензиясы жоғын мәлімдеп, бұл әрекет қажыларға жасалған қиянат деп шағымданған еді. Ал туристік компанияның директоры муфтиятты пара алды деп айыптады. Мұны діни басқарма негізсіз жабылған жала деп сотқа жүгінген болатын. Тиімсіз жобаларға бөлінген қомақты қаражаттың жұмсалуына жол берілмеді. Енді игерілмеген ақша басқа әлеуметтік мақсаттарға бағытталады. Қаржы мониторинг агенттігінің мәліметінше Қызылордада Сырдария өзенінің арнасын тазартуға 5 миллиард теңге қарастырылған болатын. Алайда жобаның сапасыз жоспарлануына байланысты тазалау жұмыстарынан кейін қатты ағын мен желдің әсерінен өзен арнасы қайтадан ластанып толып қалған. Қаржы мониторинг агенттігі өңірлік департаментінің қызметкерлері қабылдаған шара лардан кейін әкімдік 3,7 миллиард теңге көлеміндегі игерілмеген қаражатты басқа әлеуметтік мақсаттарға бағыттады. Сондай-ақ Көкшетау қаласының Станционный кентінде 1,4 миллиард теңгеге 160 орындық мәдениет үйін салу шарты бұзылып жатыр. Себебі басқа елді мекендерде осыған ұқсас объектілердің құны айтарлықтай төмен болған дейді агенттік өкілдері. Үнемделген ақша есебінен басқа да жобалар қаржыландырылатын болады. Алматы әкімдігі Шұғыла шағын ауданында балабақша құрылысын кешеуілдетіп жүргізіп жатқан мердігер ұйымды сотқа берді. Бұл шаруа былтыр мамыр айында басталып, 10 айдың ішінде бітуі тиіс еді. Наурызбай ауданын аралаған шаһар басшысы Ерболат Досаев нысанға арнайы барып, бірқатар ескерту айтты. Қалған жұмысты жыл соңына дейін аяқтауды тапсырды. Ауданға жұмыс сапарымен барған шаһар басшысы тағы қандай пәрмен берді? Толығырақ Гүлмарал Изатқызы айтып береді. Наурызбай ауданда 1041 орындық 5 мемлекеттік, 6360 орындық 120 жекеменшік балабақша жұмыс істейді. Биыл мұнда 1007 орындық 17 жекеменшік мектепке дейінгі ұйым ашылды. Ал 2024 жылғы жоспарға сәйкес 1200 орындық 4 балабақша бүлдіршіндерді қабылдай бастайды. Олар Шұғыла, Құрамыш және Қалқама 2 шағын аудандарында бой көтермек.
Шугул Ашагына ауданында салынып жаткан балабакшанын курулушу жыл соңуна дейин аякталады деп ойлоймун. Бөбөкжай жумуш иштей бастаса, орун тапшылыгы маселеси чечилер эт. Бул мемлекеттик балабакша болгон соң балаларды кезекпен кабылдайт. Ал Таусамалы шагын ауданының тұрғындарын 2 жылдан бері көлік инфрақұрылымының жай алаңдатып келген еді. Қазір мұнда асфальт төселмеген 6 көшенің 4-теуінде орташа жөндеу жұмыстары аяқталған. Наурызбай ауданын аралаған шаһар басшысы олардың сапасын тексеріп шықты. Мегаполис әкімі қараша айының соңына дейін шағын аудандағы барлық көшеге асфальт төселетінін жеткізді. Сондай-ақ қала басшысы тұрғындармен жүздесіп, өзекті мәселелерді талқылады. Көпшілік Ерболат Досаевтан сапалы сумен қамтамасыз ету жайын шешіп беруді сұрады. Айта кетейік, қазір Қарғалы су қабылдау стансасындағы жұмыстардың 95% аяқталған, ал 2025 жылдың соңына дейін Ақсай стансасының құрылысын аяқтау жоспарланып отыр. Осылайша Наурызбай ауданы орталық сумен үздіксіз қамтамасыз етіледі. Бізде енді бірінші көкейкесті мәселеміз, бізде су мәселесі өте қиын болған осы уақытқа дейін. Бұны келесі жылға дейін қарастырып, бюджеттен ақша бөліп, bunu жүргіземіз деп уәде берді. Екінші мәселе, оқсын айтқаны мынау, енді аудандарыңыздың біраз көшелерінде кәріз жүйесі жүреді. Соған дайын болыңыздар деді. Ол жағын ескертіп кетті. Сондай-ақ жұмыс сапары барысында Ерболат Досаев халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында салынған жаңа қоғамдық кеңістікке барды. Шұғыла шағын ауданы тұрғындарының өтініші бойынша жаяу жүргіншілер аймағы абаттандырылып, ұзындығы 400 метр болатын аумаққа ағаш отырғызылған. Сонымен қатар шағын аудан тұрғындары мегаполис әкімімен кездесіп, сауда орталықтарын, кинотеатр мен мәдени ошақ салып беруді өтінді. Шаһар басшысы қаланың шет аудандарын дамыту бойынша жобалар дайындалып жатқанын және алдағы жылдары іске асырылатынын жеткізді. Біз мәдениет үйін сұрап жатырмыз. Ол кісіде қолдады. Жағдай болса, соны халқымызға қуантамыз, салып береміз дегендей, сондай вәде беріп жатыр. Содан бізде қуанып, міне өзіміздің арманымызды айтып, халыққа жеткізіп, әкімге жеткізіп, сөйтіп жатырмыз. Қала басшысы Ерболат Досаев сондай-ақ Қалқаман шағын аудандағы нөмірі 7-ші қалалық клиникалық аурухананың жанындағы емханаға күрделі жөндеу жүргізу тапсырды. Мегаполис әкімі ғимарат аралап шығып, оның жай-күйімен танысты. Айта кетейік, 2018 жылы нөмірі 35-ші қалалық емхана қайта құрылып, нөмірі 7-ші қалалық клиникалық ауруханаға қосылған еді. Енді мұндағы стационарда 800-ге жуық пациент ем алады. Қазір емханаға 31 мыңнан астам тұрғын тіркелген. Десе де емхана ғимараты апатты деп бағаланды. Енді медициналық мекемеге жасалатын күрделі жөндеу жұмыстарын 2024 жылы бастау жоспарланған. Жалпы модернизациялау халыққа заманауи сапалы медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік бермек. Ауруханамызға 32 жыл болды. Сондықтан қазір енді инфраструктуралық осындай бір өзгеріс енгіземіз деп, осындай қазір әкімшілік үлкен бір қаражат бөлініп отыр. Қазір осындай проект жұмыстары өткізіліп отыр. Емхана болсын, аурухана болсын. Сондықтан ендігі жылдың жаңа 2-ші 90-нан бастап үлкен бір реконструкция өткізуге сондай бір жоспарымыз бар. Әкім города Ерболат Асқарбекович Досаев. Қала әкімі Ерболат Асқарбекұлы Наурызбай ауданын аралап шықты. Жұмыс сапары барысында 5 нысанға барып, ондағы жағдаймен танысып қайтты. Таусамалы шағын ауданына бардық. Онда 31 мыңнан астам тұрғын бар. Жаңадан салынып жатқан балабақшаны араладық. Шұғыла шағын ауданындағы тұрғындармен кездесіп, олармен сұхбаттастық. 7-ші қалалық ауруханаға да бас сұғып, жұмысымен таныстық. Сондай-ақ мегаполис басшысы аурухана жанындағы жаңғыртылған жерасты өткелін аралап көрді. Жоба халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында жүзеге асырылған еді. Биыл қыркүйекте басталған жөндеу жұмыстары кезінде керамогранитті плиталар, жарық желілері мен сәндік панельдер, электр кабельдер орнатылған. Сонымен қатар полиция бекетімен байланысы бар бейне бақылау камералары қойылды. Бұл стихиялық сауданың алдын алып, вандализммен күресуге көмектеспек. Айта кетейік, қала басшысы бұған дейін шаһардағы жерасты өткелдеріне жарық жүргізіп, қауіпсіз етуді тапсырған еді. Гүлмар Ализатқызы, Ғани Қалов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Антқа адал, сертке берік болу сарбаздың басты міндеті. 28 гвардияшы панфиловшылар саябағында батыр президенттік полкы әскери қызмет сарбаздары ант қабылдады. 100-ге жуық жас жауынгер ту тұғыр астында отан алдындағы борышының салмағын сезінді. Баласы мен бауырын қауыштырған әскери рәсімге әр өңірден ата-аналарда қатысып мерейлі сәтке куә болды. Өз еркімен осы отанымды қорғаймын деп, өз борышымды орындаймын деп осы әскер қатарына ілінгеніне сондай қуаныштымын. Бүгінгі күндеріміз құтты болсын, балаларымыз аман сау елге оралатын болсын.
Сап түзеген жігіттер бір ай бойы әскери өмірге төселіп, қатаң тәртіп үйренген. Енді бір жыл ішінде Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі қатарында олардың дене шынықтыру және жауынгерлік даярлығына баса назар аударылады. Ант қабылдау арқылы сарбаздар отанды қорғауға, әскери қызмет міндеттерін адал атқаруға, әскери істі меңгеруге сеніп тапсырылған қару мен техниканы дұрыс қолдану мен сақтауға жауапкершілік алады. Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі айрықша мақсаттағы күштерге бос Қазақстанның әр өңірінен шақырылған жас сарбаздар әскери ант қабылдау рәсімі өтіп жатыр. Арнайы бір тексерістен өтті барлығы еліміздің әр аймақтан ата-аналары, жақындар келіп тұр. Балалардың көңіл-күйлері өте жақсы. Олар осы әскери ант қабылдау алдында бір ай көлемінде жас сарбаз курсын өтті барлықтары, жауынгерлік даярлық және жауынгерлік кезекшілік негіздерін, бастапқы негіздерін үйреніп, осыдан енді толықтай отан қорғау ісіне кіріседі. Қазақ жастары дүбірлі додада жүзден жүйрік шықты. Италияның Монтесильвано қаласында өткен жас өспірімдер арасындағы шахматтан әлем чемпионатында жас спортшыларымыз 3 медаль жеңіп алды. Екі аптаға созылған сайыста ел құрамасынан Алдияр Аңсат 11 турдан кейін 8,5 балл жинап, 18 жасқа дейінгі ерлер арасында қола жүлдегер атанды. Ал 14 жасқа дейінгі қыздар арасында Елназ Қали Ахмет 9 ұпаймен күмісті жеңсе, 16 жасқа дейінгі қатысушылар арасында Алуа Нұрманова 3-ші орынды иеленді. Чемпиондарымызды Алматы халықаралық әуежайынан жақындары мен жанкүйерлері құшаққа толы гүлдермен күтіп алды. Бұл бұрын соңды болмаған жетістік деп атап өтті Қазақстан шахмат федерациясының басшылығы. Турнир қиын болды. Менің қарсыластар менен бір жас үлкен болды. Өзімді күшті сезініп тұрмын. Қарсыластар қиын болды. Жалпы 150 адам болған шығар менің жасымда. Айта кетейік, дүбірлі дода жыл сайын дәстүрлі түрде өтеді. Бұл жолы Италияда ұйымдастырылған сайыста 92 мемлекеттен келген 14 жастан 18 жасқа дейінгі 800 ойыншы бағын сынады. Соның ішінде 80 қатысушы елімізден барған еді. Жүзден жүйрік шыққан 3 жеңімпаздың екеуі Алматы қаласының оқушылары. Алдағы ауқымды жарыстарда да біздің жас шахматшыларымыз биік белестерді бағындырып, үздіктермен күресте жоғары нәтиже көрсетеді деп сенеміз, дейді қолдау білдірушілер. Қазақстан үшін үлкен жетістік болып табылады бұл жарыс. Себебі бірден 3 медаль алу біз үшін керемет жетістік деп айтсақ болады. Бұрын сонда болмаған, себебі бұл үлкен жастағы жасөспірімдер арасындағы жарыс болып табылады. Одан алдын 8-12 жас аралығында әлем біріншілігі Египетте өткен болатын. Ол жерде біздің 10 жасқа дейінгі категорияда бірінші орын алған баламыз бар, Данис Қуандықұлы. Күндізгі шығарылым реті осындай, жаңалық күтіңіздер.